Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге үй жағдайында суши әзірлейтін боламыз. Бізге керекті сыр, огурцы, крабовый палочка, помидор, суда піскен күріш. Және морской капуста. Осы капустамыздың үстінен күрішімізді бір келкі етіп салып шығамыз. Ортасынан берірек енді огурцымызды, сырымызды қойып шығамыз. Әдемілеп қоямыз. Енді жақсылап ораймыз. Екіншісінде тура солай үстіне күріш салып шығамыз. Бұған помидорымызды және крабовый палочкамызды салып шығамыз. Қайтадан осылай рулет секілді ғып ораймыз. Екі түрлі сушиіміз дайын болды. Енді әдемілеп кесеміз. Істеп көріңіздер, өте дәмді. Соевый соустың үстіне күнжіт септім. Осыған батырып жеуге болады. Ас болсын.